Экологиясы нашар өңірлердің қатарына кіретін Ақтөбе қаласын соңғы екі тәуліктен бері тағы да көк түтін басты. Аймақта қоқыс полигон өртеніп, облыс орталығы қою түтінің ортасында қалды. Әсіресе қаланың бір қатар шағын аудандары зардап шегіп жатыр. Қалаға тараған қою қара түтіннен тұрғындар далаға шығудан қалған. Терезелерін тұмшалаған адамдар демалыс күндері үйлерінде қамалып отырды. Қазірде Ақтөбе халқы осындай бетперде киіп жүруге мәжбүр. Мән-жайды өңірдегі тілшіміз Райгүл Еншібайдан сұрасақ. Райгүл, өзің де бетперде тағып алған екенсің. Мына полигонның сөнетін түрі бар ма? Я асыл мұнда маска кимей келу мүмкін емес. Өткен сенбі жексенбі күндері өртенген қоқыс полигоны әлі де бықсып жатыр. Төтенше жағдай қызметкерлері өрт одан сайын өршіп кетпес үшін мұнда қоқыстың бетін құммен жауып әлек. Жалпы бұл қоқыс полигоны биылдың өзінде бірнеше мәрте өртенді. Бұл жолы түтін ерекше қою әрі біраз аумақталған. Райгүл, түтін қалаға тарап жатыр ма? Қазір көк түтін әсіресе қоқыс полигонын торлап тұр, жалпы қаладағы ахуал қалыпты. Дегенмен мамандар тұрғындарға реті келсе, мұндай күндері үйден шықпауды ескертеді. Әсіресе өкпе, тыныс алу органдарының ауруы бар адамдар үшін әлі де қауіп бар дейді. Бұл туралы толығырақ сюжетімде көретін боласыздар. Бұл полигон әлі 5 жыл қызмет етуі тиіс болатын, алайда мерзімінен бұрын қоқысқа толып тұр. Оның үстіне соңғы 8 жылдан бері өрттен көз ашпай келеді. Мәселен, өткен жылдың өзінде 15 рет өртке оранды. Қысы жазы үлген қоқыстың есінен зәрезап болған ақтөбеліктер үшін полигонның жиі өртенуі шығылғанға жұдырық болып тұр. Көк түтіннің кесірінен тұрғындар тынысы тарылып, жағымсыз иістен бастарын көтере алмай қалғандарын айтады. Мусор не шат негізі, көбінесе. Терезелерді жауып қойдық балдарға әсер етпесін деп. Часто болады ғой негізі. Часто болады ауа. Ауа нашар ғой. Көк түтін. Дым көрінбейді. Болды қаламыз, болды. Үйге барында жатып қалып, күні бойы жатып қалып. Терезе ашу мүмкін емес, көп жағдайда өткені сасық естер көп болады. Ойлаймыз мусор қоқыстан деп. Алайда шенеуніктер қол қусырып қарап отырмағандарын айтады. Полигон өздігінен жамбау үшін үстінен қалыңдығы 60 сантиметр топырақ төсемек. Бұл үшін қазынадан 219 миллион теңге қарастырылған. Мамандар өрт ошағы тереңде болғандықтан оны сөндіруде оңай болмай тұр дейді. 40 шақты техника жұмылдырылып, күні-түні құм сеуіп жатқанымен бықсыған түтінді баса алмай жатыр. Өткен 2 күнде 1 гектардан астам аумақ қызыл жалынға оранған. День ведется засыпка. Қазір құм себу жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Арнайы техникалар сол маңда тәулік бойы жүр. Тек өршіп кетпес үшін амалын жасап отырмыз. 42-ке дейін аяқтау керек бұл жұмыстарды. Айта кетсе, 42 гектар аумақталып жатқан бұл қоқыс полигоны Ақтөбедегі қатты тұрмыстық қалдық қабылдайтын жалғыз орын. Ал маңнан ашылған аумағы 12 гектар болатын жаңа полигон әзірге қоқыс қабылдауға жарамай тұр. Райгүл Еншібай, Жомарт Құдайбергенов, Информбюро, Ақтөбе.